Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде таңғы жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Талдыгүлдің тағдыры экология министрінің назарында. Әкімдіктің көлді құрғату туралы шешімі экологтарды ғана емес, халықты да алаңдатқан. Сулы батпақты алқапты кептіру, бүкіл экожүйеге зиян келтіру мүмкін. Қазір мұнда қызыл кітапқа енген жануарлар мен құстар да мекендейді. Тақырыпты әріптесім Мерей Мұратханқызы тарқатады. Этот вид, мы каждый день его видим, вечером гуляем, выходим с ребенком, понимаете? И обидно такое терять. Все готовое, самое главное не испортить, да? Сохранить. Талдыгүлді сақтап қалайық деп шырылдап жүрген жандар бұл. Елорда тұрғындары тұмса табиғатқа зиян келмесін дейді. Сол үшін құзырлы мекемелерге хат жазып, әлеуметтік желілерде мәселе көтеріп жүр. Алланың берген көлін сақтау керек, кейде қолмен жасайды көлдің бәрін. Қолмен жасағанша бұл Алланың берген өзі даяр тұрған дүние ғой. Мұны құрту дегенді көрдік қой. Құрту оп-оңай. А бірақ іске асыру өте қиын. Сондықтан ол үлкен шығын. Сондықтан қолда барды қадірлеп, қолда барды артының қадірі жоқ дейді. Қолда бардағы алтынды қадірлей білген дұрыс деп ойлаймын. Тұран даңғылындағы тұрғындар кіші Талдыгүлдің құрдымға кететініне алаңдаулы. Себебі әкімдік аумақты сулы батпақты алқап деп тауып, оны кептіру туралы шешім қабылдаған. Бірақ халықпен ақылдаспапты. Бас жоспарға сай, мұнда әлеуметтік нысандар бой көтеруі тиіс. Экологтар көлді құрғату оң шешім емес дейді. Олар экожүйені зақымдамай, орнына табиғи парк түзуді ұсынады. Кіші Талдыгүлде шынымен де қалыптасқан экожүйе бар. Одан бөлек судың тереңдігі жеткілікті, осы су балшық, яғни водно-болотистый угодий дейді, осындай аймақтар негізінде заңмен қорғалу керек. Әлем бойынша егер де осындай объекттер болса, жаңда водно-болотный угодийлер болса, онда бұл жерде табиғат бар, яғни әлі біз табиғатты жоғалтқан жоқпыз. Және де тағы да бір ескеретін мәселе, осындай объектілер, осы парник газдар дейді ғой, қазір климаттың өзгеруіне байланысты, өте үлкен, яғни ағашқа қарағанда 10 есе, 20 есе жаңағындай парник газдарды өзіне алады екен, және де осының арқасында ауаны тазартады қаланы былай қарағанда. Сулы батпақты алқаптарды мемлекеттік деңгейде қорғау әлемдік тәжірибеде бар. Бізде қалай? Қазір Талдыгүл аумағын 200 түрлі құс пен 5000-ға тарта жануар мекендейді екен. Өкінішке қарай оларды көшіру басталып кеткен. Айтпақшы, табиғи парк үлкен Талдыгүлде де салынуы керектін. Жоспарды жүзеге асыруға қаражат табылмай тұр. Үлкен Талдыгүлдің аумағына табиғи парк салу жоспары бар. Мамандар ол жерде 200 түрлі құс мекендейді дейді. Олардың қатарында қызыл кітапқа енгендері де бар. Біз сол жерде экожүйе құруды көздеп отырмыз. Дәл осында жұмыстар Майбалық көлінде де жүзеге асады. Кіші Талдыгүл бойынша экологтардың дәлеліне қарай жұмыс істейміз. Егер көлді кептіру қоршаған ортаға зиян келтірсе, біз де жоспарды өзгертеміз. Тек дәлел керек. Тұрғындар күн сайын көлбетіне құрылыс қалдықтары төгіліп жатқанын байқаған. Уақыт тығыз. Дереу шара қолданбаса, табиғи байлық көзден ғайып болуы ықтимал. Бірақ экологтар көлдің келешегі бар екенін айтады. Тіпті экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев те дауды қаперге алып, Талдыгүлді қайта зерттеу бойынша жұмыс тобын құруды тапсырды. Мерей Мұратханқызы, Ермек Кеншімбек, Марат Диханбаев, Хабар 24. Шымкентте демалыстан соң жағалауда ластап кететіндер көбейген. Тазалықты тексерушілер Бадам су қоймасының маңы қоқысқа толып, ластанып кеткенін айтады. Бұл жердің бір бөлігін жергілікті кәсіпкер жалғалған. Оған тиесілі аумақты тазалық сақталмапты. Салдарынан жағалау қоқыс алаңына айналған. Енді санитарлық талаптарды орындамаған үшін ол жауапкершілікке тартылады. Шара барысында қазір таңда біз 5 Қазақстан өкілі әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексінің 505 бабына сәйкес күл қоқыс тастаған үшін 5 азаматқа әкімшілік хаттама толтырдық. Бұдан бөлек осы Бадам су қоймасында заңсыз балық аулаған үшін бір азаматты ұстап, оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Карантин салдары әлеуметтік төлем жүйесінде де байқалды. Біздің арнамызға табысы дұрыс есептелмегеннен декреттік төлемін толық ала алмаған көрерменіміз хабарласты. Төтенше жағдайға байланысты енгізілген құжат рәсімдеудегі өзгерістер жүкті елдерді біраз әбігерге салған көрінеді. Солардың бірімен тілшіміз тілдесіп қайтты.
Төтенше жағдайдан кейін декреттік төлемді толық ала алмай қиналғандардың бірі Тамирис Тілеубаева. Маусымның соңында кейіпкеріміз тиісті құжаттарын жинап, халыққа қызмет көрсету орталығына тапсырған. Екі аптадан кейін оның шотына декреттік төлем түскен. Бірақ төлем ол күткен ақшадан әлдеқайда аз болып шықты. Себебі... Наурыздан бастап адамдар карантинге шықты. Көп компаниялар әлеуметтік төлемдерді төлеуден босатылды. Сол жайында мен декреттік төлемдерді толық қала алмадым. Ол информацияны табу менен өте уақыт, өте көп уақыт алды. ГЦВП дегендер, ГФСС және ЦОН, ол жүйелер ол төлемдерді қалай алу керек екенін анық түсіндіре алмайды. Тиісті мекемелерден мардымды жауап ала алмаған Тамирис әлеуметтік желі арқылы әрекет етуге кіріседі. Өз парақшасына мәселенің мән-жайын жазып, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне сұрақты төтесінен қояды. Мен бұл мәселені көптеген парақшаларға жаздым Фейсбуктағы. Сол парақшалардан жазғаннан мені ГЦВП-нің жұмыскері өзі тауып маған жазып, мен сізге көмектесейін деп бәрін анықтамасын беріп, түсіндіріп жіберді. Ол справкаларды мен жинап, өзім апарып, соңға тапсырдым. Сонда да ол не справка екен, не анықтама екен түсінбейді. Осылайша желідегі жазбаны жауапты орган қызметкерлері көріп, кейіпкеріміз толық декреттік төлемін алды. Бірақ бұл бір адамның мысалы. Төтенше жағдай кезінде салықтан босатылған мекемелерде істеп, декреттік төлемді толық алмағандар қаншама. Жалпы мұндай жағдайға тап болған нәзік жандылардың заңды құқығы қандай? Осындай жағдайда ол кісілердің жаңа құқықтарын төмендетпеу мақсатында біздің халықты еңбек қорғау, әлеуметтік қорғау министрінің 109-шы бұйрығы бар. Ол 25 наурызда қабылданған. Сол бұйрыққа байланысты осындай 0 коэффициент при қолданылған азаматтардың жаңа орташа айлығы ол кісі жаңағы осы төлемге жүгінген кезде өзімен бірге жұмыс орнынан анықтама қағазын алып келеді. Соңғы 12 айда қандай жалақы алғаны туралы. Министрліктің бұйрығына сәйкес әлеуметтік төлем жүрмеген 3 айдың орнына өткен жылдың 3 айының жалақысы есепке алынады. Босануына байланысты демалыс алатын әйелдер осыны ескеруі тиіс. Бірақ бұл тек 2020 жылдың наурыз, сәуір, мамыр айларында табысынан айрылған азаматшаларға қатысты. Қаржыгер Дана Жарылғапованың айтуынша, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің жарлығы халыққа ашық түсіндірілмеген. Сол себепті кейбір жүкті әйелдер құжат дайындағанда қиындықтарға тап болады. Жалақы бойынша салық төлеуден 6 айға қысқартса да, олар салықтар және төлемдер төлеуді талап етеді деп жазады. Бірақ еңбек министрлігінің бұйрығы бойынша осы босатылған 6 айға қысқартылған берілетін жалақы туралы анықтама жеткілікті. Халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері бұл 6 айда кірісті 0-ге теңеп жалақы туралы анықтаманы қабылдамай жатыр. Өз кезегінде халыққа қызмет көрсету орталығының өкілдері әлеуметтік төлемдер бойынша ешқандай шағым түспегенін және декреттік төлемді рәсімдегенде ешқандай қиындықтар жоқ екенін алға тартады. Қазіргі зейнетақы алушылар мен әлеуметтік алушылары өздерінің жұмыс орнынан жаңағыдай айтылған сәуір айы мен қазан айындағы босатылған мекемелердің жұмыскерлері өздерінің жұмыс орындарынан айлық табыс туралы құжат әкеліп өткізеді, оны біздің халыққа қызмет көрсету орталықтарына әкеліп өткізеді. Қазіргі таңда ол сұрақтар бойынша ешқандай бізде ақаулықтар ешқандай жоқ, қабылданып жатыр оның бәрі. Біздің халыққа қызмет көрсету орталықтарының бәріне ол ережелер жеткізілген. Аталмыш анықтаманы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының сайтының хабарландыру деген бөлімінен алуға болады. Оны жұмыс беруші толтырады. Одан кейін анықтама өзге де құжаттармен бірге халыққа қызмет көрсету орталығына тапсырылады. Ғазиза Мұхамеджанова, Виктория Трегубова, Ермек Кеншімбек, Асхат Қарақойшиев, хабар 24.
Жахан жаңалықтарынан бірер ақпар. Иран өз мамандары жасаған баллистикалық және қанатты зымырандарды көрсетті. Қастандықпен қаза тапқан елдің бұрынғы генералы Касем Сулейманидің есімі берілген жүйенің ұшу қашықтығы 1400 шақырым. Жалпы ақыштың енгізген халықаралық санкцияларына байланысты Иран шетелден арсенал сатып алмайды. Сондықтан ол қару-жарақ индустриясын осылай өз күшімен дамытып жатыр. Токиодағы барлардың бірі коронавирустан қорғанудың ерекше амалын тапты. Мекеме басшылары әр үстелдің үстіне аспалы экран ілген. Олар адамның басы мен аяғын жауып тұрады. Сөйтіп, вирус жұқтыру қаупін төмендетті. Бар иесінің сөзінше, ол мұндай қадамға клиенттерден айырылып қалмас үшін барған. Қызметкерлер де осыдан кейін өздерін қауіпсіз сезіне бастапты. Біздің елде де даяшылардың жұмысына талап күшейді. Енді олар қызмет көрсету орнында бетперден бөлек қосымша қорған шекаранын киюге міндетті. Ал бұл ережені сақтамағандар айыппұл төлейді. Бұл әлеуметтік дамхана, мұнда ерекше жандар жұмыс істейді. Тамақтану орнында 4 даяшы қызмет көрсетеді. Мемлекеттік санитарлық дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес, енді олар қонақтарға қызмет көрсету барысында бетпердеден бөлек қорғаныш экрандарын киюге мәжбүр. Вас и, честно говоря, удивляюсь, каким образом. Менің ойымша бұл талап қисынсыз. Біздің қызметкерлер орташа есеппен 8 сағат жұмыс істейді. Олардың қорғаныш экранымен жұмыс істеп жатқанын елестете алмаймын. Өйткені біздің дәмхана әлеуметтік. Олардың көпшілігі естімейді. Сондықтан қызмет көрсетуге кедергі болады. Кәсіпкер жаңа мұндай ереже туралы бірінші рет естуім дейді. Бұған дейін ешкім ескертпеген. Вы знаете об этом, я только узнаю от вас. Мен бұл туралы енді естіп тұрмын. Шынымды айтсам, мұндай шешімнің қалай қабылданғанын түсінбедім. Бірінші кезекте жаңа талаптарды қоғамдық тамақтану орындарымен ақылдасып түсіндіру керек еді. Динара Сағатова 2 жылдан бері даяшы болып жұмыс істейді. Бірақ карантинге байланысты жұмыс тәртібіне біраз өзгеріс енген. Қазір бетперде киіп, қолғаппен жүреді. Мейрамхана қызметкерлері әрбір 2 сағат сайын бетпердені ауыстырып отыруға міндетті. Себебі тұтынушылар мен әріптестерінің денсаулығы бірінші орында дейді. Жаңа санитарлық нормалармен таныстым. Біздің осы официанттар болашақта қорғаныс экрандарды киеді деген мәлімдеме шықты. Мен ойлаймын, бірінші күндері, бірінші айлары мүмкін бізге ыңғайлы болмайтын шығар, бірақ біздің қонақтарымыздың денсаулығы өте маңызды. Рестораторлардың да пікірі осыған саяды. Клуб өкілдерінің айтуынша, заң бұзған үшін айыппұл мөлшері 230 айлық есептік көрсеткіш, яғни 638 мың теңге. Бұл талапты түсінбедік. Дәрігерлердің індетке қарсы арнайы киім киетіні түсінікті. Бірақ олар ыстық тамақ не болмаса су тасымайды ғой. Бұрын мейрамханалардан кісі аяғы арылмаса, қазір азайған. 30 адамнан артық қабылдамайды. Қонақтардың денсаулығы ғой, сондықтан қойылған талаптар бойынша біз сақтауға тырысамыз барлықтар. Ішкі ресторанның жалпы орындығы 90 орындық болғанымен біз 30 адам қысқарттық. Мысалы 60 орындық талып тастадық. Қанша дегенмен қазір дәмхана, мейрамханалар жұмыс істеп тұр. Қоғамдық орын болғандықтан оларға талап та қатал. Соның бірі енді даяшылар тәртіпке бағынып қорғаныш экранын киіп жүруге міндетті. Сақтықта қорлық жоқ. Наргиз Бекмағанбетова, Марат Тихабаев, Хабар 24. Талдықорғанда модульді инфекциялық аурухана салынып жатыр. 200 адамға есептелген мекеме 8 бөліктен тұрады. Құрылысы қарқынды түрде жүріп жатқан нысан қазан айында пайдалануға беріледі. Сол кезде ауруханада 400-ден аса адам еңбек етеді деп жоспарланып отыр. Оның 66-сы дәрігер болады. Смарт аурухана болады. Жалпы барлық аурухана видеомониторинг жүргізіледі. Біздің науқастарға жаңағы қандай ем-дем біз қолданып жатырмыз. Жаңағы біздің медицинский персоналдың өзі қандай передвижениесі болады, соның бәрі бақыланады. Сонан кейін тағы да бір жаңалығы, палатадағы ауа есік ашқан кезде коридорға шықпайды.
Ертіс өңірінің денсаулық сақтау мекемелерінде тірлік жанданды. Ауруханалар жоспарлы емдеу шараларына қайта кірісіп, науқастарды қабылдап жатыр. Бірқатар емхананың жанынан ашылған провизорлық орталықтар жабылған соң дәрігерлер қалыпты режимге көшті. Уақытша шектеу шараларынан соң жұмысқа қайта кіріскендердің қатарында облыстық кардиохирургиялық орталық та бар. Бұл туралы әріптесім Ақмарал Есімханованы тыңдайық. Қан қысымыңыз жақсы сіздің? Yeah. Біраз күнде үйге қайтасыз. Yeah, жақсы. Екінші тап реабилитацияға жіберемін сіздің. Иманғали Құспеков Екібастұз өңірінің тумасы, өмір бойы мал шаруашылығымен айналысып келеді. Павлодарға келгенде жүрегі ұстап, қосы орталыққа түсіпті. Кейін азаматтың жүрек қан тамырлары зақымданғаны белгілі болды. Науқас бірнеше күн ішінде жақындарының ортасына оралып, кейін толыққанды оңалтудан өтпек. Приступ ұстады. Приступ. Сегіздің кезінде. Қол-мұқыл неге алып барды операционыйға? Апарды да сразу жасады. Мен енді барлығы да артта қалды ғой. Барлығы да мен қалды артты. Мен бірақ соған дән ризамын. Қазір жағдайым менде бір қалыпты, жақсы. Қан қысымым да оңды. Барлығы жақсы. Тәбетім жақсы, тамақты оң ішіп тұр. Барлығы да оңды. Дәрігерлер жақсы. Күн-түні жанында жүреді осы жерде. Келіп тексеріп. Жоспарлы қабылдаулар жанданғалы бері жүрекке 30-дан астам түрлі операция жасалды. Олардың екеуі 5 ай және 5 жастағы сәбилердің жүрегінде жүргізілді. Дәрігерлер жүрегі сыр берген 70 жастағы қарттың өміріне де араша болды. Олардың барлығы кезекте тұрған пациенттер. Провизорлық стационарларда толтырылу азайғаннан кейін бізде жоспарлы жатқызу қайтадан жанданды. Науқастар көп, 20-ға тарта науқас жатыр, оның жартысынан көбі осы жоспарлы төрде келіп түскен, олардың бәрі кезекте тұрған науқастар бізде өзіміздің. Ал енді жедел көмек тоқтатылған жоқ. Жедел көмек толыққанды қамтылып жатты. Жедел келіп түскен науқастар өте көп болды. Барлығына көмек жасалып жатты. Карантин кезінде кардиологиялық орталық жанынан 270 орындық провизорлық стационар ашылған. Екі аптадан астам уақыт бойы 1000-нан астам науқас емделіп шыққан. Мы остановили работу нашего кардиоцентра. Кардио орталықтың жұмысы қалыпқа келді. Жоспарлы және жедел хирургиялық көмек көрсету бұрынғыша. Қазіргі уақытта біздің бөлімшеде жатқан науқастардың барлығы операциядан соң емделуде. Бір бөлігі шығарылса, қалғаны ерте оңалту шараларын өтуге бағытталды. Карантин кезінде кей пациенттеріміз келе алмады. Бүгінде оларды шақыртып, ем-дом шараларынан өткізудеміз. Бүгінде облыстық кардиохирургиялық орталықта 500 маман еңбек етеді. Карантин кезінде жүрекке жасалатын ашық операциялардың бірнеше түрі енгізілді. Осылайша хирургиялық әрекеттердің саны 20-ға жуықтады. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында 30 мыңға жуық бастауыш сынып оқушысы кезекші сыныптарда білім алады. Мұнда оқитын оқушыларға мектеп формасының кию міндеттелмейді, және оларға бұрынғыдай ыстық ас берілмейді. Ал 80 мың бала оқу бағдарламасын қашықтан меңгереді. Сондай-ақ 30 мыңға жуық аз қамтылған отбасына компьютер берілмек. Қазір өңірдегі білім ошақтарында онлайн мектеп платформасы бойынша практикалық оқыту курстары жалғасты. Сонымен қатар жаңа оқу жылында білім деңгейін бағалаудың жаңа жүйесі қолданылмақ. Мұнда бал менен бағалау жүргізіледі. Оның 1 мен 3-ке дейінгісі төменгі деңгейде есептелінеді. 4 пен 7-дегі бал бұл орта деңгейдегі бал болып есептелінеді. 8, 9, 10 бал жинағандар жоғарғы деңгей болады. Әрбір баланың жауабы, әрбір сабаққа қатысы, әрбір тапсырманы орындауы, сабақ үстіндегі барлық материалды меңгеруіндегі барлық критерийлермен қойылған. Үнемделген қаржыға 1400-ден астам компьютер сатып алынса, қазіргі таңда аудандық қалалық білім беру бөлімдерімен 1900-ден астам компьютер сатып алынады. Оның сыртында республикалық бюджеттен облыс мектептеріне 15 мыңға жуық компьютер сатып алуға ақша бөлінді. Қазіргі таңда сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Apple-дың нарықтағы құны 2 триллион доллардан асты. Осылайша iPhone өндіруші корпорация осы межені бағындырған алғашқы америкалық компания атанып отыр. CNBC телеарнасының хабарлауынша, жыл басынан бері аталған IT компанияның акциялары 59%-ке қымбаттаған. Айта кетейік, соңғы 2 жылда Apple-дың құны 2 есеге өсті. 2018 жылы оның биржадағы бағасы 1 триллион долларды құрайтын еді. Тікелей эфирдегі жаңалықтарымыз осымен тәмам. Күндеріңіз сәтті өтсін.